Тәуелсіздіктің 25 жылдық мерейтойын шетелде оқып жатқан қазақ жастары да тойлады. Ресейдің беделді жоғарғы оқу орындарының бірі Мәскеу мемлекеттік халықаралық қатынастар институтында білім алып жүрген қазақстандық студенттер тәуелсіздіктің 25 жылдық мерейтойына орай арнайы апталық ұйымдастырды. Апта бойына жалғасқан іс-шара ғылыми конференциядан басталып көрмеге ұласты. Сонымен қатар институт қабырғасында «Анаға апарар жол» фильмі көрсетілді. Студенттер сондай-ақ елбасының тәуелсіздік күніне арналған құттықтау жолдауын талқылады. Тәуелсіздігін 25 жылдығына орай елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқандай, Қазақстанымыз үлкен жетістіктерге жетіп отыр осы жылдар аралығында. Және де сол айтып өткен жеті ең маңызды деген триумфалдық дейді ма, сондай жетістіктерге жетіп отырмыз. Оған біз куә болып отырмыз, себебі біз шетелде оқығанда ол аса байқалады. В нашей неделе приняла. Апталықта біздің институттан 350-ден астам адам және басқа университеттерден келген студенттер қатысты. Дөңгелек стол басында президентіміз жолдаған құттықтауды талқыға салдық. Қазақстан дамыған 50 елдің қатарына кірді. Келесі мақсатымыз дамыған 30 елдің қатарына кіру. Осы мақсатты біз Қазақстан жастары іске асыруға дайынбыз.